Номері 11-ші дәріс. Тақырыбы – ақпараттың қалыпты өсуі. Тақырыптың негізгі сұрақтары жоспары. C4.5 алгоритмі, CAAT алгоритмі, жабын алгоритмі. C4.5 алгоритмі. Бұл ID3 алгоритмінің жетілдірілген нұсқасы болып табылады. Жақсартулардың ішінде мыналарды атап өткен жөн. Категориалды атрибуттармен ғана емес, сонымен қатар сандық белгілермен де жұмыс істеу мүмкіндігі. Ол үшін алгоритм тәуелсіз айнымалы мәннің облысын бірнеше интервалға бөледі және бастапқы жиындарды тәуелді айнымалы мәні түсетін интервалға сәйкес ішкі жиындарға бөледі. Ағаш құрылғаннан кейін оның бұтақтарына қысқартулар жүреді. Егер құрылған ағаш тым үлкен болса, бірнеше түйінді бір жапыраққа топтастырылады, немесе ағаштың түйінін төмен жатқан ішкі ағаштарға ауыстырады. Ағашқа операцияға дейін қарастырылатын түйіннің құрамындағы жүктеу ережесінің қателігі есептеледі. Егер ауыстырудан немесе топтастырудан кейін қате өспесе және энтропия көп өспесе, онда құрылған модельге зақым келтірместен ауыстыруға болады. ID3 алгоритмінің кемшіліктерінің бірі оқытушы іріктемелердің ішінен барлық объектілер үшін ерекше мәнге ие атрибуттармен дұрыс жұмыс істемеуі. Осындай объектілер үшін ақпараттық энтропия 0-ге тең және осы тәуелді айнымалы бойынша құрылған ағаштан ешқандай жаңа деректер алынбайды. Өйткені бөлшектеуден кейін алынған ішкі жиындар бір-бір объектіден ұстай алады. C4.5 алгоритмі бұл мәселені нормалауды енгізу арқылы шешеді. Бөлшектеуден кейін осы немесе басқа кластың объектілерінің саны емес, ішкі жиындарының саны және олардың қуаты, элементтер саны бағаланады. Келтірілген өрнегі T жиынын M ішкі жиынға бөлшектеу арқылы алынған потенциалдық ақпаратты бағалайды. Бөлшектеу үшін айнымалы таңдау критерийі мына өрнек түрінде болады. Ол мына жерде келтірілген. Егер K кластары және N оқытушы іріктемелеріндегі объектілер саны және бір мезгілде айнымалылар мәндерінің саны бар болса, онда алымы максималды екілік логаритм K-дан K-ға тең болады, ал бөлгіш максималды екілік логаритм N-ге тең болады. Егер объектілер саны кластар санынан көп болады деп болжасақ, онда бөлімі алымына қарағанда тез өседі және сәйкесінше өрнектің мәні аз болады. Оқытушы іріктемелерінде атрибуттардың қалып қойған мәндері мен объектілер болуы мүмкін. Бұл жағдайда олар алынып тасталады. Немесе айнымалы бойынша қалып қойған мәндер бар мәндердің пайда болу жиілігіне пропорционалды түрде үлестіріледі деген болжамды қолдану. CAAT алгоритмі. Атауынан көрініп тұрғандай жіктеу және регрессия есептерін шешеді. Оны 1974-1984 жылдары 4 статистика профессорлары Лео Брейман, Джерри Фрейдман, Чарльз Стоун және Ричард Олшен әзірледі. Деректер жиынтығының атрибуттары дискретті де, сандық мәнге де ие болуы мүмкін. CAAT алгоритмі бинарлық шешім ағашын құруға арналған. Бинарлық ағаштар екілік деп те аталады. CAAT алгоритмінің басқа ерекшеліктері: бөлу сапасын бағалау функциясы, ағаш кесу механизмі, жіберілген мәндерді өңдеу алгоритмі, регрессия ағаштарын құру. Бинарлық ыдырау. Бөлінген кезде екілік ағаштың әр түйінде тек екі ұрпағы бар. Олар еншілес бұтақтар деп аталады. Бұтақты одан әрі бөлу осы бұтақтың бастапқы деректердің көбісін сипаттайтындығына байланысты. Ағаш салудың әр қадамында түйіндес қалыптасқан ереже берілген мысалдар жиынын екіге бөледі. Оның оң жағы оң жақ бұтақ, ереже орындалатын жиынның бөлігі. Сол жақ бұтақ, ереже орындалмайтын бөлік.
Оңтайлы ережені таңдау үшін қолданылатын бөлу сапасын бағалау функциясы Gini индексі жоғарыда сипатталған. Бұл бағалау функциясы түйіндегі белгісіздікті азайту идеясына негізделгенін ескеріңіз. Айталық түйін бар және ол екі сыныпқа бөлінеді. Түйіндегі максималды белгісіздікке оны 50 мысалдан 2 ішкі жиынға бөлген кезде, ал 100 және 0 мысалдарға бөлінген кезде максималды сенімділікке қол жеткізіледі. Бөлу ережелері. Естеріңізге сала кетейік, CART алгоритмі сандық және категориялық атрибуттармен жұмыс істейді. Әр түйінде бөлу тек бір атрибутпен жүруі мүмкін. Егер атрибут сандық болса, онда ішкі түйінде x инші сыдан кіші не тең түріндегі ереже қалыптасады. C мәні көп жағдайда x инші оқу деректер жиынының айнымалысының екі іргелес реттелген мәндерінің арифметикалық ортасы ретінде таңдалады. Егер атрибут категориялық типке жататын болса, онда x инші v x иншіден ережесі ішкі түйінде қалыптасады. Мұндағы v x иншіден оқыту мәліметтер жиынындағы x инші айнымалы мәндері жиынының кейбір бос емес ішкі жиыны. Кесу механизмі. Минималды құны ағаштарды кесудің күрделілігі деп аталатын бұл механизмде CART алгоритмі шешім ағаштарын жобалаудың басқа алгоритмдерінен түбегейлі ажыратылады. Қарастырылып отырған алгоритмде кесу бұл қолайлы өлшем ағашын алу және жіктеудің ең дәл бағасын алу арасындағы қандай да бір ымыраға келу. Бұл әдіс азайтылған ағаштардың тізбегін алу болып табылады. Бірақ ағаштардың бәрі емес, тек ең жақсы өкілдері қарастырылады. Айқас тексеру. Бұл CART алгоритмінің ең күрделі және сонымен бірге түпнұсқа бөлігі. Бұл мәліметтер жиыны аз мөлшерде болған жағдайда, немесе мәліметтер жиынының жазбалары соншалықты айырықша болғандықтан, жиынтықты оқыту және тестілеу іріктемесіне бөлу мүмкін емес болған жағдайда, түпкілікті ағашты таңдау жолын білдіреді. Сонымен CART алгоритмінің негізгі сипаттамалары: бинарлық ыдырау, ыдырау критерийі Gini индексі, минималды құны ағаштарды кесудің күрделілігі және V-Volt Cross Validation алгоритмдері. Ағаш өсіру содан кейін қысқарту қағидасы, тұрғызудың жоғарғы жылдамдығы, жіберілген мәндерді өңдеу. Жабын алгоритмі. Алгоритм әр класқа бөлек шешім ағаштарын құрудан тұрады. Әр кезеңде оқытушы іріктемелерінің бірнеше объектілерін жабатын ағаш түйінін тексеру түрлендіріледі. Алгоритмнің әр қадамында жиынды екі ішкі жиынға бөлетін айнымалының мәні таңдалынады. Бөлу ағаш тұрғызылатын кластың барлық объектілері бір ішкі жиынға жататындай етіп орындалу керек. Мұндай бөлу бір кластың объектілері бар ішкі жиын жасалғанша орындалады. Жиынды бөлетін тәуелсіз айнымалы мен оның мәнін таңдау үшін келесі әрекеттер орындалады. Алдыңғы кезеңде әрбір тәуелсіз айнымалы үшін таңдалған класқа жататын объектілерді қамтитын тұрғызылған ішкі жиыннан осы ішкі жиында кездесетін барлық мәндер таңдалады. Әрбір айнымалының әрбір мәні үшін осы шартты қанағаттандыратын және таңдалған класқа жататын объектілер саны есептеледі. Таңдалған класстың көптеген объектілерін жабатын шарттар таңдалады. Таңдалған шарт ішкі жиынды екі жаңаға бөлудің шарты болып табылады. Бір класқа тұрғызылған ағаштан кейін басқа кластарға арналған ағаштар да дәл осылай тұрғызылады. Шешім ағаштарын қолданудың артықшылықтары: жылдам оқу үрдісі, сарапшының білімін рәсімдеуі қиын жерлерде ережелер құру, ережелерді табиғи тілде шығару, интуитивті түсінікті жіктеу моделі, басқа әдістермен салыстырылатын болжамның жоғарғы дәлдігі. Шешім ағашын қолдану аймақтары.
Şişim ağaşı şişim kabıldaudı koldaytın jüyede, direkterde intellektualdı taldauda tamasha kural boladı. Direkterde intellektualdı taldauğa arnalgan köp degen paketterde şişim ağaçların turguzu adistere kırgızılgen. Şişim ağaşı kelesi bağıttardağı praktikal esepterde şeşu üçün oydağıday koldanıladı. Банкси несие беру кезінде банк клиенттерінің несиелік қабілетін бағалау, өнеркәсіп өнімнің сапасын бақылау, ақауды анықтау, бұзуларсыз сынау, мысалы дәнекерлеу сапасын тексеру және тағы басқалар. Медицинада әртүрлі аурулардың диагностикасы, молекулярлық биология, амин қышқылдарының құрылымын талдау. Қорыта келе бұл дәрісте C4.5, CAR-T алгоритмі, жабылын алгоритмі туралы түсініктер айтылды. Және дәрістің соңында шешім ағаштарын қолданудың артықшылары және оны қолданудың аймақтары туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.